Амастама құрметті білім алушылар. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз жарақат алу, қан ағу және күйіктің күйік шалу кезінде көрсетілетін алғашқы медициналық көмек. Сабақтың мақсаты төтенше жағдайлар кезінде нақты әрекеттер жасау, ол үшін табандылық, батылдық, шұғыл жағдайларда батыл әрекет жасау қабілетін арттыру. Білім алушыларға медициналық көмек көрсетуде арнайы және қолда бар құралдарды қолдану ережелерін ұғындыру. Дәрігерлік көмек дегеніміз ол аурудың асқынуын алдын алу, зақымданушыларға көрсетілетін көмектің келесі кезеңіне көшіру үшін дайындауы бағытталады. Ал мамандандырылған медициналық көмек дегеніміз ол зақымданушыларды стационарлық емдеу толықтай жазылып шыққанша зақымдану ерекшеліктеріне сәйкес барлық медициналық шаралар өткізуді қарастырады. Тақырыбымыз бойынша қан кету түрлері. Зақымдалған тамырдың сипатына қарай қанның ағуы артериялық, веналық, капиллярлық және паренхиматоздық болып бөлінеді. Артериялық қан кету жүректен ағза мен ұлпаларға қан баратын ең ірі тамырлардан аққан қанды айтамыз. Ірі күре тамырлардан аққан қан жарыланған жерден атқылап немесе фонтан шағады. Түсі ашық қызыл, өздігінен тоқтамайды. Жарақаттанған адамның өміріне елеулі қауіп төнуі мүмкін. Көк тамыр деп жүрекке қайта бара жатқан қан айналымын айтады. Оның түсі қара қошқыл болады. Ол үздіксіз баяу ағады. Қыл тамырлық қан кету ұсақ тамырлардан ағады. Ол тамшылап ағады, өздігінен тоқтайды. Енді осы қан аққан жағдайда біз алғашқы дәрігер көмек көрсету үшін жгут тағу, шираттомен байлау, жалпы қанды тоқтату жұмыстарын жасауымыз керек. Атап айтқанда шираппаны салар алдында созады да тартудың әлсіретпей аяқ қолға салады. Бұл жағдайда ширақ қабатының әрбір орамын алдына салады. Қысудың жеткіліктігін бақылау, күре тамырдың сезімтал жерлерінде тамыр соғуының жоғалуы және қанның тоқтауы болып табылады. Әлсіз қойылған ширатта қан ағуды күшейтуі мүмкін. Ал қатты тартылған ширатта жүйкені зақымдауы мүмкін. Таяқшаны бұрау арқылы жгутты қысып қан тоқтағанша тартады. Байланған таяқша ашылып кетпес үшін бинтпен орау қажет. Қан жүруінің тоқтап қалмауы үшін әрбір 15 минут сайын жгутты босатып отыру керек. Ширатта қан тоқтатудың соңғы тәсілі қан тамырды басып тұрып бірінші қабат салынған таңғышты немесе бірінші қабат оранған бинтпен байлау қажет. Егер таңғыш суланса, жоғарғы жағына тағы да бірінші қабат таңғыш салып алақанмен басу қажет. Қан көп кеткен жағдайда аяғын жоғары көтеру, капиллярлық және венозлық қан тоқтату тәсіл ретінде қолдану. Жарақаттың жоғарғы жағына жұмсақ орамның үстіне жгут салу керек. Жгут салып болған соң оны созу керек. Бірінші орауды байлаудың алдында қан тамырларының соғуын тоқтамағанын көру қажет. Ал жгут астындағы терінің
ağırğanın körülür. Келесі жүгіттік, келесі оранын қатты қыспай ора керек. Орағанда шығыс бағытында спираль тәрізденді. Алдыңғы оранды басып орауға жетті. Ширатпаның жанына тура уақыты мен күн көрсетіп, мәлімдеме қалдыруға жет. Жүгітті таңғыш және шинамен орамау керек. Көрінетін жерге жгут көрсетіп қоюға жетті. Күйік жарақаты кезінде көрсетілетін алғашқы медициналық көмек. Күнделікті өмірде түрлі жағдайларға байланысты тұрмыста, өндірісте кездейсоқ апаттардың салдарынан кенеттен күйіп қалу оқиғалар жиі кездесуде. Ол оттан да, будан да, қайнап тұрған судан да, әртүрлі химиялық заттардан болуы мүмкін. Бұндай қауіп-қатерге ұшырап көрмегендіктен оқыс күйік жарақаты кезінде көп адамдар абдырап сасып қалады. Қандай алғашқы медициналық көмек көрсету керектігін білмей уақытын өткізіп алады. Кей жағдайда қате іс-әрекеттерге барады. Негізінен күйік жоғары температураның химиялық заттардың электр тоғы мен радиоактивті сәуленің зардабынан тіннің зақымдалуы, соған сәйкес күйіктің басты төрт түрі бар. Олар термиялық, химиялық, электрлық, сәулелік күйіктер. Ыстық суға күйіп қалу жағдайы көбіне балалар арасында 1-3 жас аралығында жиі кездесіп жатады. Асханада анасының көзін ала бере, байқаусыз қатерге душар болып жатады. Күйікте киім матасы терге жабысып қалса, оны қайшымен қиып тастайды. Адам денесі химиялық заттардан күйсе, дененің күйген жерін суық сумен 15-20 минут бойы жуады. Қышқыл сілтіге күйгенде ас содасы ерітінісін немесе спирт, марганец, қышқылды калий ерітіндісіне малынған таңғышты ораған жөн. Қандай күйік түрі болса да, жедел жәрдем кешіккен жағдайда зардап шегушіге ауырсынуды басатын дәрілер беруге болады. Ал алғашқы көмек көрсетілгенде денедегі көпіршіктерді жармайды, қалың таңғыштармен орамайды, мұз баспайды, күйікті қолмен ұстамайды. Мұның бәрі тіндерді өлтіріп, жараның жазылуын қиындатуы мүмкін. Дәрігер келгенге дейін көмектің мақсаты күйген жерді ластандырудан сақтандыру, яғни микроб түсіруден қорғау, ауырсынуды бәсеңдету. Осы жағдайда дұрыс көрсетілмеген алғашқы медициналық көмек күйікті тереңдетіп жіберуі мүмкін. Халық арасында жиі көрсетілетін алғашқы көмек күйген жерге тіс пастасын жағу, томат пастасын, сол сияқты әртүрлі майларға жағуға ұмтылу. Бірақ мұны мамандар құптамайды. Олар асқынуға әкеп соғуы мүмкін. Осымен сабағымыз аяқталды. Үй тапсырмасы: қан кету түрлері, күйік түрлері және қан ағуды тоқтату тәсілдері. Сау болыңыздар.